Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Дәріс сабағын жалғастырамыз. Өнеркәсіптік ғимараттар сәулеті пәні бойынша өнеркәсіптік ғимараттарды біз бір іздендіру, типтеу, ғимараттардың құрылымдық элементтерін бөлу, осьтеріне байланыстыру тақырыбында сөз талқаймыз. Дәрісті дайындаған құрылыс материалдар және технологиясы кафедрасының аға оқытушысы Жанақ Қуаныш Әлімжанұлы. Жалпы дәріс барысы бойынша келесідей мақсаттар қойылды. Яғни өнеркәсіптік құрылыстағы бір іздендірудің негізгі кезеңдерімен танысу, бір іздендіру түрлерін қарастыру, және де ғимараттардың құрылымдық элементтерін бөлу, осьтеріне байлаумен танысу. Дәрістің жоспары келесідей. Өнеркәсіптік құрылыстағы бір іздендірудің мақсаты мен кезеңдері, бір іздендіру түрлері, және де ғимараттардың құрылымдық элементтерін бөлу, осьтеріне байлау. Өнеркәсіптік құрылыстағы бір іздендірудің мақсаты мен кезеңдері. Бір іздендіру көлемді жоспарлау параметрлерін және элементтердің үлгі өлшемдерінің санын нысаны мен конструкциясы бойынша азайту мақсатында ғимараттардың және олардың конструкцияларының көлемдік жоспарлау компоненттерінің өлшемдерінің біркелкілігіне және өзара үйлесімділігіне келтіруді көздейді. Өнеркәсіп орындарында болып жатқан технологиялық процестердің алуан түрлілігіне қарамастан, оларды жобалау кезінде көп жағдайда бірыңғай модульдік жүйеге, яғни қысқартылған түрде БМЖ-ға негізделген, бір іздендірілген көлемдік жоспарлау және конструктивті шешімдер қолданылады. Бір іздендірудің ыңғайлылығы үшін өндіріс көлемі жеке бөліктерге немесе элементтерге бөлінеді. Яғни көлемдік жоспарлау элементі, температуралық блогы. Ғимараттардың бірыңғай көлемдік жоспарлау және құрылымдық шешімдері қатып қалған нәрсе емес. Олар өндірістің прогрессивті нормалары мен әдістерін, құрылыс конструкциялары мен құрылыс өндірісінің технологиясын дамытуды, жобалау нормалардың өзгеруін, сәулет, көркемдік және экономикалық талаптарды ескере отырып жетілдіреді. Бір іздендіру үшін мұндай ғимараттар таңдалады. Олардың көлемді жоспарлау схемалары мен құрылымдық шешімдері функционалды, техникалық, сәулет, көркемдік және экономикалық талаптарды қамтамасыз етеді. Сызықтық бір іздендіру. Бір іздендірудің дамуы кезең-кезеңмен жүрді. Бастапқы кезінде ғимараттардың сызықтық параметрлерін таңдау және өзара байланыстыру жүргізілді. Яғни аралық, колонналардың қадамы, ғимараттың биіктігі, кран жүктемесі. Бұл кезеңде көп деген салалар үшін қатаң шектеулі номенклатурасы бар ғимараттардың жалпы схемалары жасалды. Осының арқасында құрылымдардың типтік өлшемдерінің саны техникалық қажетті және экономикалық тұрғыдан мүмкін минимумға дейін азайды. Көлемді кеңістік бір іздендіру. Болашақта ғимараттарды кеңістік және көлемді бір іздендіруге көшу жолдарын іздеу жүзеге асырылды. Бірыңғай типтік секциялар әзірленді. Бірыңғай типтік секциялар параметрлері жоспардағы өлшем, бағаналар торы, цех ішіндегі көліктің биіктігі, түрі, жүк көтергіштігі, габаритті схемалары мен біріздендірілген конструкциялардың номенклатурасы негізінде өндіріс талаптарын ескере отырып қабылданған.
бірыңғай типтік секциядан технологиялық талаптар мен мамандыру, кооперация және өндірісті бұғаттау шарттары мен анықталатын өлшемдері бар ғимараттар құрастырылды. Әр сала үшін секциялар номенклатурасы қатаң шектеулі. Бұл құрылымдардың типтік өлшемдерін санын одан әрі азайтуға мүмкіндік берді. Көбінесе бұл бөлім ғимараттың температуралық блогы болып табылады. Сондықтан оның максимал ұзындығы көлденең температура тігістері арасындағы қашықтыққа, ал максимал ұзындығы бойлық температура тігістері арасындағы шекті қашықтыққа тең. Әрі көлемді бірыңғай типтік секциялар пайдалану ақталмаған өндірістің бірқатар салалары үшін құрама темірбетон өндіру жөніндегі зауыттар, бірыңғай техникалық секциялық ғимараттар және тағы да басқа біріздендірілген үлгілік аралықтар әзірленді. Біріздендірілген үлгілік аралықтар мен секциялар үшін мынадай жобалық материалдар әзірленді. Дайындаушы зауыттарға арналған үлгілік конструкциялардың, яғни типтік, типовой конструкция және үлгілік бөлшектердің сызбалары. Құрылысшы монтажшылар қолданылатын үлгілік монтаждау бөлшектерінің, яғни олардың түйісулерінің сызбалары, жобалаушылар мен құрылысшыларға арналған үлгілік сәулет құрылыс бөлшектерінің сызбалары дайындалды. Яғни барлығында бір типтік, яғни жаңағы типовой сызба болады. Яғни құрылысшы да, монтажшы да және жобалаушы да бір схеманы барлығы бір мезетте бірдей оқи алады. Яғни құрылысшы өзінің алдында тұрып оқиды, монтажшылар монтажный петля, арматураны қарағанда оқи алады және жобалаушылар, яғни проектировщиктер заводта белгілі бір бұйымды закладу еткенде, яғни сол типовой формаға қарап, яғни типтік үлгіге қарап белгілі бір бұйымдарды закладка жасай алады. Бірыңғай технологиялық секция және бірыңғай технологиялық секция және бірыңғай үлгілік аралықтар қолдану ғимараттарды жобалау процесін едәуір жеңілдетуге құрылымдар мен бөлшектердің және ғимараттардың түрлерінің типтік өлшемдерін санын азайтуға бірыңғай каталогқа сәйкес негізгі құрастырмалы элементтерді шығаруға мүмкіндік берді. Алайда жобалау практикасы кейбір жағдайларда бірыңғай типтік секция мен бірыңғай үлгі аралықтарды қолдану өндірісті ғимараттардың ауданы мен көлемін едәуір арттыратынын көрсетті. Түраралық біріздендіру. Өнеркәсіптік ғимараттарды біріздендірудің одан әрі жетілдіру кең әмбебаптық ғимараттарды әзірлеуге көшуге тұраралық біріздендіру, яғни ғимараттардың құрылыс шешімдерінің технологиялық процесін тәуелсіз дәрежесін арттыруға бағытталды. Бұл жағдайда бірыңғай типтік секция мен бірыңғай үлгілі аралықты каталогындағы көзделгеннен едәуір аз стандартты конструкциялардың бұйымдардың бірыңғай каталогы бойынша ғимараттар салу мүмкіндігі берілді. Бірыңғай құрылымдарды жасау кезінде олардың өзара алмастырылуына барынша ұмтылу керек. Яғни конструкциялардың өзара алмасуының мысалдары болат тіректерді, темірбетон және ағашпен ауыстыру, вагондары бар жабындарды керексіз қабырға блоктарын үлкен өлшемді панельдермен және тағы да басқамен ауыстыру мүмкіндігі. Біріздендірудің жоғары нысаны әртүрлі объектілер мен құрылымды схемалар үшін жарамды
әмбебап конструкцияларды құру болып табылады. Мысалы, әр түрлі аралықтары бар ғимараттарды бір өлшемдегі колонналарды пайдалану, қабырғалар мен жабындар үшін бірдей панельдерді қолдану және де тағы да басқалар. Модульдік жүйе және ғимараттардың параметрлері. Белгілі болғандай, көлемдік жоспарлау және конструктивтік шешімдерді біріздендіру ғимараттың негізгі параметрлерін тағайындау, модульдік бөлу, яғни үйлестіру осьтерінің орналасуы және оларға тіреу және қоршау конструкцияларын бекіту ережелерін қатаң сақтау қағидаларының бірыңғай тәсіл негізінде ғана мүмкін болды. Ғимараттардың негізгі параметрінің мақсаты адым, аралық және биіктік құрылыстағы қолданыстағы бірыңғай модульдік жүйеге және мемлекеттік стандартқа сәйкес жүргізілді. Функционалды, экономикалық және сәулеттік талаптарға сүйене отырып, яғни L нөлдік ол аралықтың өлшемдері, B нөлдік ол қадамдары және H нөлдік ол қабаттарының биіктігі, яғни колоннаның тіректің биіктігі. Ғимараттардың ғарыштық жоспарлау элементтері бірнеше үлкейтілген модульдерге тағайындалды. Бірыңғай кеңістік жоспарлау элементтерінің негізгі сызықтық өлшемдері ғимараттың қабатына үш негізгі жағдай үшін көтергіш көлік жабдықтарының болуын байланысты қабылданады. Яғни крандарсыз және жүк көтергіштігі 5 тоннаға дейінгі аспалы крандары бар бір қабатты ғимараттар үшін, бір қабатты кран ғимараттары үшін, көп қабатты өндіріс орындары үшін. Бірінші жағдайда H0, яғни биіктік бағандарының биіктік әдетте 3-тен 18 метрге дейін қабылданады. L0-ой негізгі жүк көтергіш конструкцияларының аралығы 6-дан 30 метрге дейін, және B0-ой ол қадамы 6-дан 18 метрге дейін аралықта. Ең жиі қолданылатын L0-ой ол 18 және 24 метр. B0-дік ол 6 метрлік. Екінші жағдай үшін H0-ой, яғни биіктігі 6-дан 18 метрге дейін, L0-дік ол 12-ден 36 метрге дейінгі, яғни ұзындығы, және де B0 ол 6-дан 18 метрге дейін қабылданды. Ең жиі қолданылатын L0-дік ол 18-ден 24 метр, және B0-дік 6 метр. Үшінші жағдайда H0-дік ол қабатының биіктігі 3-6-дан 7-2 метрге дейін қабылданды. L0-дік аралығы 6-дан 12 метрге дейінгі, және B0-дік 6 метр қадамы қабылданды. 6-дан 6 және 9-дан 6 бағаналарының торлары және еденнің биіктігі 4-8-ден 6 метрге дейінгі, сонымен қатар көп қабатты ғимараттарда колонналардың аралықтары мен қадамдарының өлшемдерін таңдау. Баған торлары 1 метр квадрат жабындағы арналған нормативтік пайдалы жүктемені ескере отырып жасалды. Ірілендірілген модульдер ғимараттардың конструктивтік элементтерінің қабырға блоктары мен панельдері, жабындары мен жабын плиталары және тағы да басқа номиналды өлшемдерін тағайындау негізінде жатыр. Ғимараттардың конструктивтік элементтерін бөлу осьтеріне байлау. Өнеркәсіптік ғимараттардың бірыңғай ғарыштық жоспарлау және құрылымдық шешімдерін қолдану құрылымдық элементтерді бөлу осьтеріне байланыстырудың бірыңғай ережелерін сақтау талап етеді. Байланыстыру өлшемі бойынша бөлу осінен бетіне немесе құрылымдық элементтің
көлденең қимасының геометриялық осіне дейінгі қашықтық түсініледі. Іргелес аралықтар кеңістігінде әртүрлі орналасуы бар бір қабатты көп қабатты өндірістік ғимараттар үшін байланыстырудың негізгі ережелерін қарастырамыз. Бір қабатты өндірістік ғимаратта бір-бірінен бағандар қатарымен бөлінген параллель аралықтардың саны әртүрлі болуы мүмкін. Кейде технологиялық процестің шарты бойынша аралықтардың өзара перпендикуляр орналасуы қажет. Бұл жағдайда ғимараттағы аралықтардың жалпы санының көп бөлігін құрайтын бір бағыттағы аралық бойлық, ал оларға перпендикуляр аралықтар көлденең болады. Яғни бірінші суретте кескінделген әртүрлі параллель және өзара перпендикуляр аралықтары бар бір қабатты өндірістік ғимараттың аксонометриялық диаграммасы. Яғни әртүрлі параллельдегі бір аралық, екінші аралық және үшінші аралық, мынау төртінші аралық бір-біріне өзара перпендикуляр орналасқан, биіктіктері әртүрлі. Екі аралық бірдей деңгейде, үшінші аралық биіктігі бөлек, және де төртінші аралық өзара перпендикуляр орналасқан, оның биіктігі де өзгеше. Бірде 2 метрден аз көп қабатты ғимараттардағы биіктік айырмашылықтары әдетте сәйкес келмейді. Өйткені олар ғимараттың шешімін едәуір қиындатады және қымбаттайды. Технологиялық жағдайларға сәйкес қажетті 1-2 метрден асатын айырмашылықтары әдетте температуралық тегістермен біріктіріледі. Жоспардағы негізгі өлшемдер ғимарат жоспарының геометриялық негізін құрайтын бөлу өстері арасында өлшенеді. Ғимараттың бойымен өтетін және сызбаның төменгі жиегіне параллель орналасқан өстер бойлық деп аталады. Аралықтарды кесіп өтетін өстер көлденең деп аталады. Жоспардағы ғимараттың қиылысатын осьтерінің жүйесі ғимарат жоспары үшін координаттар жүйесі ретінде қызмет ететін модульдік бөлу осьтерінің торын құрайды. Яғни бағанағы айтып кеткен көлденең осьтер және тігі орналасқан осьтер. Яғни аралықтар бойлық және көлденең осьтер. Бойлық осьтер және көлденең осьтер. Екінші суретте координациялық осьтер торының схемалық жоспары және бір көлденең аралықпен бір қабатты, үш қабатты өндірістік ғимараттың бағандарының орналасуы. Яғни мынау бір қабатты не болуы мүмкін? Ғимарат болуы мүмкін. Яғни бір ғимарат, бірақ мына аралық бөлек этажда болуы мүмкін. Яғни биіктікте болуы мүмкін. Бір қабатты жақтау ғимараттарында экстремалды және орта қатарлардың бағандарының сыртқы бойлық және бүйір қабырғаларының температуралық тегістерді орнату орындарындағы бағандары, сондай ақ аралықтар арасындағы биіктіктер мен аралықтардың өзара перпендикуляр бағыттарының жанасу кезінде, яғни нөлдік, 250-лік және 500-лік байланыстар қолданылады. Нөлдік байлау басым болуы тиіс. Өйткені онда температуралық жіктер, биіктік айырмашылықтары және әртүрлі бағыттағы аралықтардың жанасу орнатылған жерлерде қосымша қоршау және көтергіш элементтерді қолдануға жол берілмейді. Яғни нөлдік ол бірдей биіктікте, бірдей жүк көтергіштікте және ұзындығы 72 метрге дейін шектелген ғимарат болады. Ол жақтау материалдарының барлық түрлерінде, крансыз ғимараттарда және аспалы және
тирек көпірлі, яғни мостовой крандар бар ғимараттарда қолданылады. Егер еденнен жүк көтергіш құрылымдардың түбіне дейінгі биіктігі 14,4 метрден аспаса, крандардың жүк көтергіш 30 тоннаға дейін болса, ал бағандардың қадамы 6 метрден аспайтын болса, онда нөлдік белгідегі байланысты қолданамыз. Яғни, міне, нақтылап айтсақ, 14,4-тен аспайды, 30 тоннаға дейін және 6 метрлік қадамда бұл бізде нақты нөлдік белгідегі байланысты қолданады. Нөлдік байлау кезінде шеткі бойлық қатарлар бағандарының сыртқы қырлары, яғни бөлу, үйлестіру осьтерімен бір тірледі. Яғни қазіргі келесі слайдтағы үшінші суретте көруге болады. Мұндай байлауға жүк көтергіштігі 32 тонналық артық көпірлі 32 тонн артық, яғни көпірлі крандары бар ғимараттарда аралықтың биіктігі 14,4-тен артық және колонналардың қадамы 12 метрге рұқсат етіледі. Мұндай ғимараттарда 250 және одан да көп байлауда пайдалану колонналар мен колонналардың қимасы көлемінің ұлғаюынан. Ал кейбір жағдайда көпір крандарының кранасты жолдарын жөндеу және қызмет көрсету үшін өтулерді орнату қажеттілігінен туындайды. Яғни жаңағы айтып кеткен нөлдік байланудан кейінгі байлам, ол 250-лік байлам 32 тонна, яғни 30 тоннадан жоғары, 14,4-тен артық және де қадамдары 6 және де 12 метр болатын байламдарда, яғни 12 метрдің өзінде болатын жағдайларда бұл бізде 250-лік байламды қолданамыз. Ғимараттардың ұштарында ортаңғы және шеткі қатарлардың негізгі бағандардың қимасының геометриялық осьтері бөлу осінен ішке қарай 500 мм-ге ауысады. Яғни нөлдік байланыста және де 250-лік байланыста ішке қарай 500 мм-ге ауыстыруға болады. Көлденең температуралық тігіс бірдей биіктіктегі ғимараттардағы көлденең температуралық тігістер бағандарды бір немесе екі бөлу осьтеріне байланыстыруды қолдана отырып қосарланған бағандарға орнатылады. Екі бөлгіш осьпен байлау құрама темірбетон қаңқасы бар ғимараттарды және көлденең температуралық тігістер арасында қашықтық 144 метрден асатын жерлерде қолданылады. Яғни айтылып кеткен үшінші сызбанда бір қабатты өндіріс элементтерінің бойлық және көлденең бөлу осьтеріне байланысулары бейнеленген. Бірінші мезетте көретіндеріңіз ол нөлдік байлам, яғни сыртқы қабырға мен колоннаның арасы да арақашықтығы нөлге тең. Екінші кескіндемеде сыртқы қабырға мен колонна арасында 250 мм арақашықтық орналасқан. Келесінде және де міне 500 мм-лік байланысы орналасқан. Және дегі келесі сызбада ол басқа қимасынан көрсетілген байланыстар орналасқан. Бойлық деформациялық тігіс биіктігі бірдей ғимараттарда олардың арасында кірістірілген екі бөлу осьін қамтамасыз ету арқылы жүзеге асырылады. Кірістіру мөлшері іргелес аралықтарда байлау әдістеріне байланысты. Яғни төртінші сызбада көрсетілген екі колоннаның арасында, яғни 500 мм-ге тең болуы мүмкін.
яғни екі колоннаның балансы нөлге тең болғанда. Нөлдік баланс және нөлдік баланс. Ара қашықтығында 500 мм кірістіру мөлшері қарастырылған. Келесі жағдайда біреуі нөлдік баланс, екіншісі 250-лік баланста. Яғни 250 баланс сыртқа шығып тұрғаннан кейінгі ара қашықтық 500 емес, яғни 750-ге тең болады. Және де 2-250-лік байланыста, яғни бірінші колонна 250-лік байланда, екінші колонна 250-лік байланда ара қашықтығы, яғни кірістіру мөлшері 1000-ға тең, 1000 мм-ге тең. Егер темірбетон немесе аралас қаңқасы бар ғимараттарда көрші параллель аралықтардың биіктігі әртүрлі болса, онда олардың түйісетін сызығына екі қатар баған орнатылады. Өйткені типтік темірбетон бағандарының, конструкцияларының, жабынның әртүрлі деңгейде бір бағанға тірелуіне жол берілмейді. Яғни 5-ші суретте көрсетілген. Айту кете керек, болат бағандар үшін бұл талап сөзсіз емес. Бойлық температура тігісіндегі кірістіру мөлшері іргелес аралықтарға байлау әдістеріне байланысты. Және 500-750 және 1000 мм болуы мүмкін. Жаңа ғана айтып кеткенде. 5-ші кескіндемеде параллельді аралықтардың биіктігінің айырмашылығының орындарын бөлу осьтер арасындағы бағандар мен ендірмелердің, яғни кірістірілген байламдары көрсетілген. Бірінші суретте, яғни бір ғимараттың екі колоннаның әртүрлі биіктікте орналасқаны, яғни кірістіру планкасы бізден мына панелі, яғни 250 мм ара қашықтықта. Келесі кескіндемеде және де одан да кескіндемелерде көрсетілген, яғни ара қашықтықтағы 250 кірістірмесі және де белгілі бір мөлшер қалдырылған, және де келесі кірістірмеде, яғни байламның әртүрлігіне байланысты 250-лік, онда кірістірменің ара қашықтығы 750 мм-ге тең болады. Екі түрлі жоғары аралықтардың түйіскен жеріндегі бағандарды осьтерге байлау, олардың арасындағы кірістіру мен екі бойлық бөлу осьіне жүзеге асырылады. Бағандарды осы осьтерге байлау нөлдік немесе 250-лік бекіту ережелеріне сәйкес келуі керек. Яғни С кірістірме планкасы, яғни ендірмесі өлшемі 50 мм, бірақ 300 мм-ден кем емес еселеу болуы және мынандай өлшемдердің суммасына тең болуы мүмкін. Яғни көрсетілгендей, Д бұл бізде қабырғаның қалыңдығы. Е аралық бағандардың сыртқы беті мен қабырғаның ішкі жазықтығы арасындағы саңылау. Әдетте 30 мм. 50 мм қабырғаның сыртқы жазықтығы мен төменгі аралық бағандарының арасындағы алшақтық. Осы сызбада көрсетілген мен кескіндемеде аралықтардың өзара түйісу кезіндегі бөлу осьтері арасындағы бағандар мен кірістірулерді байланыстыру. Яғни ставка деп аталады. Планкалары, панельдері. Кірістірме панельдері. Өзара перпендикуляр аралықтардың түйіскен жүйелерінде бағандарды байланыстыру олардың арасындағы кірістіру мен екі бөлу осьіне де жүзеге асырылады. Яғни бағанағы алтын суретте көрсетілгендей, С, яғни кірістірудің өлшемі көлденеңнен аралықтағы байланыстыру тәсіліне байланысты. 250 немесе нөлдік байланыста келесідей өрнекпен, яғни формуламен есептеледі. Бұл өлшемде 50 мм-ге дейінгі дөңгелектенеді, бірақ кемінде 300 мм болу керек. Перпендикуляр аралықта іргелес аралықтар арасында бойлық температура тігісі болған кезде, бұл тігіс көлденең тігіс болатын аралыққа дейін ұзартылады. Бұл ретте бойлық және көлденең тігістердегі бөлу осьтерінің арасындағы кірістіру бірдей шамаға, яғни 500-750 немесе 1000 мм ие болуы тиіс. Ал жұп бағандардың әрқайсысы көлденең тігіс сызығы бойынша ең жақын жұп осьіне 500 мм-ге жылжиды.
сәулелік жамбылары бар көп қабатты ғимараттарда шекті қатарлардың бағандарын бойлық бөлу осьтеріне байланыстыру мөлшері жамбының нормативтік жүктемелеріне байланысты болады. Сонымен 5-10 килонитон жүктемелері бар ғимараттарда бағандардың сыртқы беті бөлу осьінен сыртқа қарай 200 мм-ге жылжиды. Яғни 7 суретте кескінделген 200 мм-ге жылжиды мына. Шеткі байланысқан осьті, яғни мына колонна мен қабырға панелінің осьтен жылжуы 200 мм ара қашықтықта. Яғни бұл бізде шеткі байлану осьтеріне байланысты айтылған мәселе. 10-25 килонютон төбелерге жүктемесі бар ғимараттарда бағандардың сыртқы қырлары бөлу осьімен біріктіріледі. Көп қабатты ғимараттардың ұштарында бағандардың сыртқы қырлары шеткі көлденең бөлу осьтерінен 200 мм-ге жіктеледі, немесе шеткі бағандардың қимасының геометриялық осьтері бөлу осьтерінен ішке қарай 500 мм-ге ауысады. Көлденең температуралық тігістер бағандардың екі қатарына, олардың арасына 1000 мм немесе онсыз орнатылады. Бірінші жағдайда жұп бағандардың қимасының геометриялық осьтері бөлу осьтерімен біріктіледі. Ал екінші жағдайда температура тігісі бір бөлу осьімен біріктіледі. Және жұп бағандардың әрқайсысы бөлу осьінен 500 мм-ге ауысады. Әртүрлі құрылымдық шешімдердің көп қабатты ғимараттарының орташа бойлық және көлденең қатарлардың бағандары бағандар қимасының геометриялық осьтері бөлу осьтеріне сәйкес келетіндей етіп байланады. Жалпы мына 8 суретте көрсетілгендей 10-25 килоньютондағы да жабындардың шеткі панелдердің орналасуы, яғни колонна мен панелінің осьтің айырмашылығындағы 200-300 мм-дегі жылжу ара қашықтықтары. Жалпы жоспарының барлық тақырыптары ауқымды қарастырылды. Енді тыңдаушыларға өзіндік жұмыс ретінде келесіндей сұрақтар беріліп отыр. Универ жүйесі арқылы осы сұрақтарға жауап толыққанды жауап қайтарып, жеке кабинет, жеке парақшаларыңызға кіріп, сол жерден тұжырымды жауаптарыңызды бересіздер. Яғни бір іздендірудің қолданыстағы түрлерін сипаттаңыз деп отыр, және бір іздендіру қолданыстағы негізгі айырмашылықтары неде, және осы құрылымдық элементтердің бөлу осьтеріне байлаумен толыққанды танысып шығу, яғни келесідей берілген әдебиеттерді қолдану арқылы байланысу осьтерімен толыққанды танысып шығыңыздар, қарап шығыңыздар, тек қана айтылған дәріспен шектелмеңіздер. Сондықтан берілген әдебиет бойынша және де берілген тақырып бойынша сөздің сұрақтары бойынша сіздерден жеке кабинеттеріңізден, яғни жеке универ жүйесі бойынша тұжырымды жауаптарыңызды күтемін. Және де осымен дәріс сабағы аяқталды, және де келесі дәріс сабағына көріскенше сау болыңыздар. Назар қойып, дағандарыңызға рахмет.